Хабарымызды жалғастырамыз. Ертіс өңірінде ата-аналар мен мұғалімдер тарапынан мектептегі ас-ауқат сапасына қатысты шағым көбейген. Енді асхана жұмысын электронды жүйе арқылы бақылауға болады. Бұған дейін оқушыларды тамақтандыратын кәсіпкерлердің жұмысын қадағалау мүмкін болмады. Сондықтан білім беру ұйымдары мен кәсіп иелері ортақ келісімге келді. Бүгінде пилоттық жоба 24 мектепте енгізілді. Жыл соңына дейін жүйеге облыс орталығындағы барлық орта білім беру мекемелері қосылады. Қазір Павлодардағы 42 мектептің асханасында 28 кәсіпкер жұмыс істейді. Каждый учащийся может высказать. Әр оқушы аспаздың жұмысын бағалай алады. Асханаға кіреберісте арнайы маңдайша орнатылған. Балалар тамақтануға қатысты пікірлерін қалдырады. Осылайша асхана иелерінің жұмысы бақыланып, қажетінше тиісті шаралар қолданылады. Мектептердегі астың сапасына толық мониторинг жүргізіледі. Әрине, біз бұрын бұны сауалнама арқылы анықтасақ оқушыларда. Қазіргі таңда біз оны батырмалары бар, яғни жасыл, қызыл. Жасыл, қызыл, сар түсті, яғни жасыл өте тамаша. Егер де сар түсті батырман басқан жағдайда, бұл мектеп және бөлім басшыларының алдына барып түседі. Бұған байланысты мектеп басшылары және асхана басшысымен сөйлесе отырып, осы шараны қандай шағым түскеніне байланысты жылдам тез арада қарастырылып, ол сұрақтың жауабын шешеді.